Кеш жарық, эфирде Парасат Майданы, студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбдіктөленұлы. 1849 жылы қазанның 17-сі күні данышпан композитор фортепиано музыкасының падишасы Фредерик Шопен дүниеден озды. Святослав Рихтер, ұлы пианист Фредерик Шопен туралы, Шопен музыканы санасымен емес, тек қана жүрегімен жазады деген екен. Көпшілік Фредерик Шопенді ең әсем әуендердің авторы ретінде біледі. Алайда Шопеннің өмірі күреспен өткен. Шопен өмір бақи кішкентай отаны Польшаның азаттығын аңсаған. Біздің бүгінгі хабарымыздың аты «Ноктюрн» және «Жұдырық». Мағынасын хабардың барысында түсінесіздер. Әзірге қонақтарымды таныстырып өтейін. Олар менің әріптесім журналист Ғалым Сүлеймен және музыка танушы Әлия Сабырова. Қош келдіңіздер. Хабардың алдында біз қонақтарымызға азғантай бейне материал көрсетеміз. Осы тақырыпқа байланысты сонымен танысайық, содан кейін талқылауымызды жалғастырайық. Келісесіздер ғой? 1830 жыл Варшавада орыс патшалығының билігіне қарсы ел тәуелсіздігін көксеген халықтық қозғалыс басталды. Ресей патшалығы қатыгездікпен аяусыз жаншып басты. Белсенділерді абақтыға тоғытып, қарсыласқандарды Сібірге жер аударып жіберді. Солардың қатарында Фредерик Шопеннің де ел жұртынан еріксіз ажырауына тура келді. Осы кезде ол Парижге барып тұрақтайды. Оның жан күйзелісі мен қасіреті, туған жерге деген сағыныш мұңы мен шері пианино тілімен күй болып төгілді. Баяғы балалық бал дәуренде жалындаған жастық шақты артта қалды. Оның орнын жат елдегі сүренсіз тірлік, туған елді аңсау басты. Сағыныш өртін немен өшірерін білмей сандалды. Еркіндікті аңсаған ұлтына көмек қолын соза алмай, шарасыз болғанынан алды. Жерлестерін жігерлендіретін, патриоттық рухын оятатын, революциялық деп аталатын шығармасы да осы кезде дүниеге келген еді. Бұрынғы сырлы сезім мен лирикаға толы шығармалардың орнына ұлтының намысын, рухын көтеретін шығармалар дүниеге келе бастады. Жігерлі әуенге поляктар сөзін жазып, әнұрандай орындап жүрді. Композитор өмірінің соңында көп қайғы қасірет шекті. Туған елге деген жылдар бойғы сағыныш мен жанын жегідей жеген жалғыздық жүрегін тілім-тілім қылды. Оған қосылған өкпе дерті де асқынып, 40 жасқа қараған шағында Парижде көз жұмды. Соңғы демі үзілер сәтте композитор жүрегін Варшаваға жерлеуді өтініпті. Аманаты орындалып, Фредерик Шопеннің жүрегі салынған капсул Крест кастеліне қойылып, ғимарат алдына оның ескерткіші орнатылды. Денесі Парижде жерленді. Фредерик Шопен туралы ел арасында тумысы назавшандық, жүрегі варшавалық, ал таланты күллі әлемге ортақ деген қанатты сөзде бекер айтылмаған болар. Расында да ұлы композитор поляктың даңқын көкке көтерген рухани елшісі болып қалды. Жалпы адамзат тарихында әртістерге тек қоғамның биліктің алдында қуыршақ ретінде, ойыншық ретінде қарау бұрыннан болған нәрсе ғой. Өзіңіз білесіз, сіз өнертанушысыз, бұрын әртістер тіпті жерлемеген адам қатарында. Мынау әртістің мәртебесі үшін, музыканттың мәртебесі үшін күрес осы 18-19 ғасырда болды. Бұл жерде өнер саласындағы адамның мәртебесін көтерген бұл Моцарт секілді, Бетховен секілді, Шопен секілді тұлғалар. Бүгінгі заманда шоу-бизнес музыка әлемінде. Шоу-бизнесті осы мен әртіспін дейтін жоғары мәртебе сақталды ма, әлде қоғамның ойыншығы ма? Ең алдымен осы мәселеге бармас бұрын артистің өзінің білімі мен өресі жайында сөз болу керек. Себебі артистің бәрі бірдей емес. Мысалы, білім алған артистер бар, және сонымен бірге эстрадада ешқандай білім алмай бірден артист болып кеткен, жұлдыз болып кеткен жағдайлар бар. Шоу-бизнестің адамдары қуыршақ деп айта алмас едік. Мысалы, музыканың өзі де бірегей емес қой. Мысалы, классикалық жанрдағы артистер бар. Мысалы, Батыс Европа шығармаларын ойнайтын пианистер бар, скрипкашылар бар, орган аспабында ойнайтындар бар. Яғни олар ұзақ жылдар бойы оқиды. Білімдері жоғарғы музыкалық білім, олар 8 жастан, 7 жастан бастап 11 жылдық мектеп бітіріп, арнайы мектеп бітіріп, мен өзім мысалы сондай білім алғанмын.
Одан кейін баяғыда 5 жыл оқыдық, стажировка бар, аспирантурасы бар. Сонымен жалпы алғанда арнайы музыкалық білім алу үшін 21 жыл кемінде керек екен. Сіз білімді айтасыз, бірақ мен тағы айтайын сізге, білімсіз адамнан мысал келтірейін. Бұл Джон Леннон. Ливерпульда жұмысшы отбасында дүниеге келген адам, музыкалық білімі жоқ. Битлз бұл шоу-бизнесінің бір бөлшегі болды. Кейін Джон Леннон 80 жылдарға таяған кезде әлемдегі ең беделді тұлғалардың біріне айналды. Джон Леннон Ұлыбританияға ең жоғарғы мәртебелі патшалық орденін қайтарып берген адам. Саяси наразылық ретінде. Бізде сондай тұлғалар бар ма? Негізі музыкалық білімі жоқ, және музыкалық білімі бар деп егер бөлетін болсақ, онда музыкант және артист деп бөлуге болады. Яғни артистік қабілеті бар, бірақ музыкалық білімі жоқ болса да, бірақ сахнада мысалы өнер көрсететін және өзінің тыңдарманы бар адамдар, ол бір бөлекте, бірақ сахнаға шықпай-ақ, бірақ музыкалық білімі бар адамдар да бар. Ғалым, сенің пікірің мысалы тұтынушы ретінде, біз бәріміз енді тойдомалаққа барамыз ғой, ағайын туыстарымызға, сол тойдомалақта міндетті түрде бізге эстраданың жұлдыздары жүреді. Бұл бізде жаңағы шоу-бизнестің қалыптаспағандығы ма, мұқтаждық па? Енді жаңағыдай жұлдыздар шақыру енді не ғой, енді қазір ерекше бір құрметтейміз ба, или қалай десек болады? Әлде біздің халқымыздың дәстүрі ме? Ренжітпеуі ағайынды, тойға шақырғанда қалмау. Енді бір жағынан солай да айтуға болады, өйткені тойға онда енді жұлдыздарды шақыру, кім-кімнен асып түсу бір. Сонда бір енді мен шыны керек өзіміздің де аса ондайды аса қолдамаймын енді ондайды. Әлемдік жұлдыздарды алсам мысалы, Стингтің мысалы, жаңағы Маккартнидің, немесе тағы сол секілді адамдардың мысалы бір жерге тойға барып ән айтқан, мысалы, көз алдыма елестете алмаймын. Мысалы, Ресейдің өзінде бүгінгі таңда Юрий Шевчук пен Андрей Макаревич үлкен моральдық авторитет тұлғаға айналып отыр. Бізде музыка саласынан шыққан осындай моральдық авторитеттер бар ма? Енді бізде тыңдау мәдениеті мүлде бөлек қазақта. Мінекей осы кәсіпқой өнер, ол 70-ші жылдары әсіресе Германияның жаңа атақты музыка зерттеушісі атын ұмыттым. Жарайды, оны аты маңызды емес. Міне сол кісі дәлелдеген, ол нотаға қарап жатпайды. Сондықтан да енді шығыста да кәсіби өнер, кәсіпқой өнер бар екені дәлелденді. Содан бастап нота білмесе де, бірақ жоғарғы кәсіби дәрежеде орындай білетін орындаушылар өте көп екені дәлелденді. Мысалға алатын болсақ, Құрманғазы Дәулеткерей, Дина, Біржан, Ақан Сері, Жаяу Мұса, оның барлығы музыкалық арнайы жаңа оқу орны жоқ болса да, бірақ ұстаз шәкірт әдісімен оқытылған. Олар яғни халықтан сұрылып шыққан. Не себепті біздер сал сері деп бөледі? Енді ол да сал серінің әлеуметтік статусы ғой мәселе. Мысалы, Біржанды бүкіл халық жақсы көргенмен, енді Біржан деген жанботадан таяқ жеп жүрген адам ғой енді. Ақан серілердің жерін тартып алып, қаңғытып жіберген. Иә, ән айтқанда жақсы көреді. Бірақ оның әлеуметтік статусы бар ма? Әлеуметтік статусы бар. Себебі сал сері келгенде ол кезде нағыз ойын сауық басталған. Менің айтып отырғаным мінекей мынау тұлға деген не? Мысалы, Бетховен өте енді мінезінен тек адам болған ғой. Наполеонды өте жақсы көрген. Өйткені Наполеон шын мәнінде Европада алғашқы революциялық дүмпудің арқасында билікке келген адам, либералдық демократиялық жолмен билікке келген адам, бүгінгі таңда Европада бүкіл Европа тұтынып отқан азаматтық кодекстің авторы. Оған табынған адамдар, оны жақсы көрген адамдар көп болған, бірақ Наполеон өз-өзі императормын деп жариялаған кезде Бетховен Наполеонға арнаған шығармасын жыртып тастаған. Гиота екеуі бір күні қыдырып келе жатқан кезде алдарынан патшалық отбасының өкілдері шығады. Сонда мына кішкентай жалғыз аяқ жолда тұрған Гиота мен Бетховен, Гиота жолдың сыртына шығып, батпаққа шығып жаңағыларға жол береді, Бетховен орнында тұра береді. Гиота қасына қайтып келген кезде Бетховен айтады: «Мен сізді ақындардың патшасы деп ойласам, сіз патшалардың ақын екенсіз ғой», дейді. Мінекей басын емеу ешкімге. Бір жоғарғы миссия мен өмір сүру.
бізде де осындай болды. Мысалы Құрманғазыны алайық. Бұл өмір бақи жаңағы үстем тап өкілдерімен күрескен. Ал бүгінгі біздің музыкада сондай болуға мүмкіндік бар ма? Әлде біздің бүгінгі әртістер тым мұқтаж ба? Мұқтаж. Мұқтаж деп айта аламын. Себебі егер жаңағы ақша шоу-бизнесті қумаса, онда жоғары дәрежедегі өнері болса да, бірақ кедейшілік өмір сүруге... Бізде мысалы айтып жатады ғой, өзің білесің, ғалым, бізде шоу-бизнес жоқ, бізде той-бизнес бар дейді. Демек, біздің музыканың деңгейі шоу-бизнестен де төмен болып тұр ғой. Сонда осы әртістің әлеуметтік деңгейін көтеру үшін, беделін көтеру үшін, демек, енді қаражатта бұл жолдар керек қой. Бүгінгі заманда солай болып тұр ба? Солай болып тұр, енді. Тойға шығудың да себебі салдары сол ғой. Немесе адамның өзінің бойындағы жаңа қыңыр қырсық мінезі керек Бетховен секілді. Бәлкім. Ағымға қарсы жүре алатын. Енді ондай қиын ғой қазір. Жаяу Мұса да өмір бақи күресіп шыққан ғой ана Мұса Шорманов-пен. Мысалы жалғыз атын не себепті алып қойды? Дженнифер Лопес деген әншіні білесіздер ғой. Иә. Сол туралы біздің кішкентай бір интернетте тапқан мәліметіміз бар, соны көрейікші. Дженнифер Лопестің Тельман Исмаилов деген ресейлік миллиардердің туған күнінде келіп ән айтып тұрғаны. Жаңағы біз айтамыз ғой, енді әлеуметтік бір мұқтаждық деп. Мынау Дженнифер Лопестің өзінің байлығы 110 миллион екен. Мәселе біреудің тойына барып ән айтқанды емес. Мынау Тельман Исмаилов деген ресейдегі ең репутациясы нашар бизнесмендердің бірі. Баяғы Черкизов деген базардың иесі ғой. Қазір үстінен іс қозғалып, 8 адамның өліміне байланысты қылмыстық істе күдікті болып жүр. Жаңа айтып отқан мұқтаждық деген. Енді осы Дженнифер Лопесқа ақшасы жетеді ғой. Осыған келмесе болады ғой деп ойлайсың. Мен мысалы мынаны көргеннен кейін біздің қазақтың әртістерін тіпті сынағым келмейді. Оның тамыры өте тереңде. Себебі исламда мысалы музыка харам деп есептеледі. Яғни шайтанның ойнағы. Міне біздің ата-бабаларымыз неге артист болма деп жаңа тыйым салады. Себебі бұл қанында бар нәрсе исламда жаңа өте жын ойнақ, жын шайтан. Содан кейін мысалы ана тіпті Өзбекстан, Өзбектің музыкасын баяғыда менің оқығаным өзінің классикалық музыкасын еврейлер ойнаған. Себебі исламда жаңа сондай тыйым бар. Сол себепті олар өзінің музыкасын тыңдау үшін бөтен діннің адамдарын шақыртып, сол жаңа еврейлер шашмакомды ойнаған. Демек, жаңағындай әлеуметтік немесе жеке адамның бойындағы бір себептердің сыртында біздің қоғамдағы белгілі бір ханжалық бар ғой. Иә. Және де ансамбльдерде еркін адамдар отырмаған. Мына таяу шығыс, орта шығыс елдерінде музыканттардың бәрі құлдықтан, құлдықта жаңа тұтқынға түскен адамдар музыкант болған. Дәл әртіс секілді, музыкант секілді қоғамдағы ең тәуелді әлеуметтік топтардың бірі бұл спортшылар. Мынау Некрасовтың сөзі бар ғой. Ақын болсаң өз еркің азамат болу міндетің деген. Спортшыға азаматтық қаншалықты қажет сенің пікіріңше? Енді сен бүкіл өмірің спортпен араласып келесің ғой. Енді әрине ол үлкен жаңағы өзіміз бұған дейін сөз еткен спортшы өз азаматтық позициясын көрсеткен талай оқиғаларды біз тамаша білеміз енді. Соның бастауында дейміз енді талай спортшылар нетті қой енді. Бастау деп те айтпаймыз енді. Осы бертін келген заманда Мұхаммед Алидің мысалы ақш Вьетнамға соғыс жариялағанда сол соғыстан бас тартып мен неге қара нәсілді сары нәсілдерді өлтіруім керек, ал оның қызығын ақ нәсілді көру керек деп және Вьетнам халқына мен бөлісе алмай жүрген ешнәрсем жоқ, олар еш уақытта мені қара нәсілді деп кемсіткен емес деп айтқан позициясы бар. Сол үшін қудаланды, сол үшін чемпиондық атағынан айырылған сәттер бар. Саналы түрде айырылды ғой, саналы түрде. Бірақ қайтып келгеннен кейін бәрін қайтарып алды. Бәрін қайтарды. Тұлға деген осы ғой. Мына тұлға деген расында да осы, өзінің азаматтық позициясын көрсетті. Спортшылардың да мына арасынан енді ең бірінші деп те айта алмаймыз, бірақ дегенмен де өзінің осылай билікпен санасатындай деңгейге жеткен осындай Мұхаммед Али екенін барша жұрт жақсы біледі. Мынау менің спорт тақырыбына ауысып отқаным, ғалым,
1968 жылы Мехикада олимпиада ойындары болды, өзің білесің, иә. Сол жерде 19 қазан күні 20 ғасырдағы ең бір адам сенгісіз, ең бір ғажап рекордтардың бірі болды. Ол мынау ұзындыққа секіруде Боб Димон деген атақты америкалық атлет 8 метр 90 сантиметрге секіріп адам сенгісіз рекорд жасады. Бұл енді спорттағы, мысалы, жаңағы Мұхаммед Али мен Форманның шайқасы секілді, немесе жаңағы Пеленің дәуірі секілді бір ең бір ерекше құбылыс болған сәт қой. 8 meters 90 centimeters. A new world record. Бірақ дәл сол олимпиадада тағы бір оқиға болды. Ол көпшілікпен еленбей қалды. 250 метрге жүгіруден чемпион атанған америкалық жеңіл атлет, қара нәсілді Томми Смит марапаттау рәсімі кезінде қола орын алған Джон Карлс деген өзінің досы екеуі Американың гимні орындалып тұрған кезде қолдарын көтеріп, жұдырықтарын жұмып қара қолбақ киген. Қара қолбақ, мынау жұдырық деп отырғанымыз сол. Өйткені қара жұдырық, қара қолбақ киген жұдырық бұл әлемдегі расизмға қарсы күрестің символы. Сол кезде расизмға қарсы өздерінің жаңағыдай саяси әрекеттерін жасады. Ақыры екеуі де одан кейін бұларды қолдағандардың барлығы Америка құрамасынан аластатылды. Бұл Мартин Лютер Кингтің дәуірі болатын. 1963 жылы Мартин Лютер Кинг өзінің атақты сөзін айтты. I have a dream деп басталатын. I still have a dream. It is a dream deeply rooted in the American dream. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. Менің арманым бар. Осы мемлекетте күндердің бір күнінде ақ нәсілді балалар мен қара нәсілді балалар қол ұстасып дос болады дегенде. Сол дәуірде Мұхаммед Алидің жаңағы бас тартуы соғыстан болды 68 жыл. 68 жылы Мартин Лютер Кинг кісі қолынан өлді. Спортшының осындай әрекетке баруы. Бұл жаңағы енді ол кезде бір жаңағы нәсілдік мәселенің орышып тұрғансыз ғой, жаңа өзіңіз айтқан Кинг өлтірді мысалы. Сол кезде жаңағы екеуі ғана шықпай, оның күміс медаль алған ол жерде австралиялық спортшы болған, ол да соларға қосылып сондай бір әрекет жасаған үшін ол австралия тарапынан да қудаланды, күміс медаль алған. Көрдіңіздер ғой, спортшылардың бір біріне деген ынтымақтастығы, бауырмалдығы, бір біріне сөйтіп мына 200 метрге олар чемпиондық атақты сол алған. Екі америкалық болған, алтын және қола медаль алған және күміс медаль алған австралия спортшы болған. Мұны осындай жағдайлар орын алды. Жалпы сол сәтте басқа да саяси оқиғалар болды. Мәселен, Вера Чаславская деген спортшы, гимнастшы, 7 дүркін олимпиада чемпионы, 4 дүркін әлем чемпионы атанған спортшы. Сол жаттығудың, енді спорт гимнастика білесіз, көп деген нелер бар, жаттығулар бар, соның бір-екеуін ұтылып қалды. Енді жүлделі орындарды алды. Сол кезде солардың бірінде бревно томар дейді, сол жаттығуда ксро спортшыларынан ұтылып қалып, ал ол кезде Прага көктем деген оқиғаның өріс алған сәті ксро спортшыларына, кеңес одағының сол кездегі өктем саясатына қарсылық ретінде, Чехословакия көрсеткен қантөгіске қарсылық ретінде кеңес одағының әнұран ойналған кезде саналы түрде басын басқа жаққа қаратып мүлде мойындамағандай сыңай танытты. Міне осылай да өзінің ішкі наразылығын білдірген болады кеңес одағына қарсы спортшылардың осындай. Демек спортшыға да белгілі бір азаматтық позиция бөтен емес қой енді. Бірақ енді мен кейде өзіміздің қоғамды ойлаймын. Сіз мысалы телевизорда, мысалы біздің спортшыларымыздың кейде үлкен жарыстардан ұтып келгенде беріп жатқан сұхбатын көресіз, көңіліңіз тола ма? Мына Бақтияр Артаев деген сияқты сондай үлкен жеңістерге жеткен балалар кейбір кезде Қазақстанның жалауын жамылып алып оны сүйіп жатқанда мысалы көзіңе жас келеді әрине. Мен ол жағын айтпаймын, ол әрине әр адамды тебірентеді. Бірақ спортшының парасаты дегенде, мысалы сен өзің енді спорт журналистсің ғой, біздің спортшыларымыздың
өзінің ойын дұрыс жеткізе алмайтынына, тілінің аздап шорқақтығына етіміз үйреніп кеткен секілді спортшы солай болу керек деп қабылдай береміз. Осының себебі неде? Енді оның себебі енді қалайтсақ болады, енді бұл спортшының енді өзі спортшы әр адамның енді тіл байлығының деңгейі бар ғой, сол себептен де онда енді мысалы жаңа Мұхаммед Алилардың төгіліп тұр ғой, ауызға сөз бермейді. Енді ол спортқа шоу элементтеріне келген ең бірінші азамат қой енді. Жалпы мысалы Мейвезерді алыңыз, кешегі Макгрегорды алыңыз, барлығы сөзге шорқақ ешкім жоқ біздің спортшылардан басқа. Енді олар ол жақта енді ол сала өте мықты дамыған, жаңағыдай дайындықпен шығады, жаңағыдай өте керемет енді элемент. Біз енді спортшыларымыздың сол талабы сол жаңа биікке жету, бағындыру, олар үшін сөйлеу аса маңызды емес бізге, өйткені спортқа әлі ондай кәсіби не келген жоқ әлі бізге деп. Ал енді біздің спортшыларымыз сол жаңағы үлкен ойындардан келгеннен кейін, жүлде алғаннан кейін неге барлығы сол депутаттық тізімдерге кіреді, облыстық мәслихаттарға кіреді, бір әкімдерге көмекші болады, бір облыста басқа жерде болсын бір спорт жаңағы департаменттерін басқарады. Осының себебі не? Спортшыларымыздың спорттан кеткеннен кейінгі жұмыс табу кеңістігі тар ма? Өте тар ғой, өте тар. Оны мойындауға тиіспіз ол жағы. Сол себепті ме сонша кірттер болатыны? Кірттер болатыны да сол себепті, өйткені спортшы енді спортшының ғұмыры қысқа, кейбіреуге 5 жыл, кейбіреу 10 жыл. Енді 15 жыл жүргендер де бар, бірақ олар өте сирек. Басқа енді оларда мысалы бапкер болу, бапкерді ол спортшы, мықты спортшы болу, мықты бапкер бола алмайтын ол айдан анық қой. Жоқ, мен ойлап тұрғаным, бұл саясатқа сондай жаңа ойланбайтын, бір ой түймейтін, я болмаса бір саяси жағдайды талдамайтын адамдар өте қажет қой. Себебі олар өзіңіз айтқандай қуыршақ секілді. Олар біреудің айтқанымен жүргенге үйреніп кеткен. Сондықтан да саясатқа ол өте ыңғайлы адамдар болып тұр. Біреудің айтқанымен жүретін, немесе біреудің жазып келгенін айта салатын. Біздің қоғамға сондай адамдар керек болып тұр ғой. Меніңше биліктегілерге керек, халыққа емес. Мысалы, Кәмел Серіков деген керемет балуан болған. Соны енді қоғам өлтірді ғой, ғалым, өзің білесің ғой. Ол бір керемет диссидент болған жоқ, билікке қарсы шыққан жоқ. Бірақ солардың әйтеуір айтағына жүрмегенінің өзінде ұнамай қалды да, ақыры соны қоғам өлтірген жоқ па? Әрине солай болды. Енді Шәміл Серіков ол өр тұлға, аса егер қателеспесек кеңес одағы тұсында екі дүркін әлем чемпионы атанған жалғыз қазақ балуан емес, жалғыз қазақ спортшысы Шәміл Серіков. Міне спортты қойғаннан кейін жаңағы спортты қоймай тұрып ақ қудалауға шырды, оның талай жазылды, талай айтылды, оны қайталап жатудың реті жоқ деп ойлаймыз. Енді сол қоғамның айтқанына көнбеді, жаңағыдай спортшыларды білесіздер енді өздеріңіз, әр жарыстан келгенде анда бару керек, мына бару керек көрсетілім ретінде жүреді. Шәміл Серіков сол БАМ-ға барудан бас тартты, оның өзіндік себептері болды, содан кейін ақырындап қудалауға ұшты. Содан жөні түзу жұмыс өзінің деңгейіне, өзінің өресіне сай қызмет тізгінін ұстай алмады, бермеді мысалы. Сөйтіп жүрді, түрлі таксист жүргізуші болып істеді дегенде істедік, жүк тасушы болып істеді, әйтеуір ақыр соңында енді оның ақыры өз өзіне қол жұмсауға алып келді ғой. Біз спортшылар мен әншілерді сол жаңағы сахнада тұрған кезде, немесе боз кілемде, немесе рингте жүрген кезінде керемет жақсы көреміз, пір тұтамыз. Ал мысалы сол спортты тастағаннан кейін сол Шәміл Серіковке болысатын адам болған жоқ, тағдырына ара түсетін, көмектесетін адам болған жоқ. Бүгінгі таңда да біздің спортшыларымыз бар. Мысалы кеше Головкин шықты жарысқа, Қанат Ислам шықты, біздің мына Димаш Құдайбергенов. Біз елдірген кезде есімізден айырылып қаламыз. Алға Қазақстан, қазақтың даңқын көтеріп жатыр, ой әлемге танытты, ұлтымыздың намысы, ой керемет, бір бүкіл ұлтымыздың тағдыры, намысы сол жерде бір қыл үстінде тұрған секілді. Осыны соншама саясаттандырып не керек деп ойлаймын мен. Енді спорттың өзі міне жаңағы саясаттың белгісі, өздеріңіз көріп отырсыздар мысалы. Олимпиада ойындары, Рио Олимпиадасы болды, Лондон Олимпиадасында болды, міне саясаттың әсерінің бәрі міне тиіп жатыр ғой мысалы. Ресей спортшыларының толықтай жеңіл атлетик команда, ауыр атлетик командалар шығарылып тастады. Сол салқын енді қазақстандық спортшыларға да міне алынып тасталып жатыр оның бәрі. Енді қарап отырсақ мысалы ауыр атлетиканы ғана алайық. Мәселен ауыр атлетикадан сол олимпиада шеттетілген жаңа спортшылар көп, ең көп қарасаңыздар кім Ресеймен жақсы қарым қатынаста, мәселен енді Ресеймен көршілеріміз солтүстік жақсы қарым қатынастамыз ғой біз. Сонымен кім жақсы қарым қатынаста, солар ғана шеттетілген. Қарап отырсаңыздар Беларусия, Қазақстан, Ресей міне ең көп зардап шеккен. Оның бәрі Американың ықпалы болып жатыр міне. Осыны байқауға болады, спортқа саясаттың ықпалы міне. Әртістің ғұмыры қысқа, спортшының ғұмыры қысқа.
қысқа ғұмырында халықтың көзайым болған, сүйіктісі болған жұлдыздар шын мәнінде кейін ештеңеге зәру болмай, ешкімнің алдында басын имей өмір сүретіндей қаражат табуы керек қой. Бұл қалай десе де қоғамның дін саулығының белгісі ғой. Ал енді сол үшін не керек? Мысалы, басшылыққа, басқаға басын имей, тек қана халықтың сүйіспеншілігімен ғана өмір сүре алатындай жағдай жасау үшін не істеу керек? Енді қазір біздің жұлдыздар, мына Американың жұлдыздарынан менше кем түспейді, себебі олардың гонорарын қарасаңыз өте қиын жолмен келіп жатқан жоқ, шынын айту керек. Мысалы, бір шыққанның өзінде 5000 доллар алатын бізде ғалым я болмаса жазушы бар ма? Ондай кітап шығарып жаңа гонорарын алып жатқан ешбір адам жоқ басқа мамандықтан. Сондықтан да той бизнесі ол шынында да қаражат көзіне айналғаны шындық. Бізде қалай десеңіз де қоғамда қазір ең танымал адамдар спортсмендер мен әншілер. Әншілер, иә. Ғылым саласындағы мысал біздің, білім саласындағы адамдарды ешкім білмейді ғой. Иә. Біздің қоғам қызық дәметумен кетіп қалған жоқ па? Әрине ондай ой бар, бірақ бұл енді заман талабы ма, күйбең тіршілік, енді сондықтан да оның айту енді не деуге де болмайтын шығар, енді жазғыруға да болмайды, өйткені ғұмыры қысқа ғой, сол сәтті пайдалану керек. Ғұмыры қысқа түсінемін, бірақ мысалы бізде ертең тағы да бір партия сайлауға қатысатын болса, сол партияның тізімінде инженерлер, экономистер, парасатты тұлғалар, дәрігерлер болмайды, көбінесе сол әртістер мен спортшылар болады. Бұл деген бір жағынан әртістер мен спортшыларды қуыршақ секілді пайдалану баяғы, екіншіден халықты ақпақ қылу емес пе? Енді оныңыз рас, бірақ солай енді. Солай. Олар жаңа неге сайлауға дейін шында да қуыршақ ретінде пайдаланады, бірақ депутаттыққа өтетіндер азғантай бөлігі артистер. Негізінен жаңа партияның маңызды бір фигуралары, маңызды өкілдері болып келеді ғой. Мысалы, Қайрат Нұртас өткенде, я болмаса Баян Есентаеваны қанша рет көрсетті, бірақ олардың біреуі де қазір парламентте отырған жоқ. Марқұм Құдайберген Сұлтанбаев кезінде депутат болған кезде айтатын, осы парламенттегі жалғыз кәсіби әртіс менмін деп. Қалғандардың барлығы кәсіби емес, бірақ әртіс дейтін. Енді артисті де кінәлауға болмайды, себебі мысалы түркі қағанаты заманында өзінің көзқарастары бойынша сол қазаққа да келген сияқты. Негізі артисті өзі шығарса да, бірақ оны о дүниеден келетін бір рухтардың бір сыбырлап кеткен құбылысы деп есептегенде, сондықтан да музыкантты медиатор, яғни тек қана жаңағы дәнекер, яғни рухтар мен адамдардың арасындағы дәнекер, сондықтан о дүниеден не келеді, соны жаңағы өзінің көрерменіне жайып салады. Артист ол мүмкін ойланатын шығар, бірақ дайын дүниені айтады ғой. Мысалы, композитор шығарып берген, ақын шығарып берген дүниелерді ол тек қана өзінің жанынан тағы да шығармашылық тұрғыдан қорытып, соны мүмкін айтуы мүмкін. Бірақ оны шығармайды ғой. Ал енді қазіргі заманда мынандай үлкен әлеуметтік мәселелерді көтеретін негізінен ақындар, жазушылар, байқадыңыз ба? Мысалы, Шаханов, Мұхтар Шаханов. Міне, айтып жатыр ғой. Өзекті дегендегі саяси бір мәселелерді көтереді. Я болмаса Жұман Молдағалиев, мысалы, Колбиннің кезінде ол да ашығын айтқан. Бұл мәселе яғни артистердің дәрежесіне емес, оның кәсібінің сондай болғаны ғой. Ол дұрыс. Бірақ қалай десеңіз де, спорттың жұлдыздарына, жаңағы эстраданың жұлдыздарына көп адамның көзі тігіліп тұрады ғой. Бәлкім олардың жаңағындай аздап жағымпаздық танытқандары, басқасы халыққа тым қатты батады деп ойлаймын. Өйткені халық ондай адамдардың таза тік жүргенін қалайды. Келісесің бе, ғалым? Әрине, келісеміз. Бірақ енді жалғыз спортшы әншілер емес қой. Жалтақ дегенде жаңағы енді барлық салаға қатысты деп ойлаймын қазір. Жалтақ емес мамандық иесін көрсетіңізші маған. Демек, спортшыларымыз бен әртістеріміз сол қоғамның бір бөлігі ғана. Парасат майданына келіп пікір алмасқандарыңызға, ой бөліскендеріңізге рахмет. Біздің хабарымыз осымен тәмам. Тек соңында бір сөзде
айтқым келеді сіздерге, 1932 жылы Швецияның саясаткері Ханс Йенсен мынандай бір сөз айтады. Елден зиялы қауым, инженерлер, ғалымдар, дәрігерлер кете бастаған кезде билік басына бизнесмендер келеді. Саясатпен алаяқтар айналысады. Ал спортшылар және әншілер парламентқа депутат болады деген екен. Дегенмен кез келген тығырықтан шығатын жол бар. Сол Швеция бүгінгі таңда әлемдегі ең бақуатты елдердің бірі ғана емес. Швеция Нобель сыйлығының иегерлерінің ішінде саны жағынан 5-ші орында тұр. Сау болыңыздар.